Салам алейкум, сыйлы телекараушылар. Эфирде Карашай Шакеш өкімет телекомпаниясының Ноғай бөлігі. Студияда Асан Найманов, береміз соң хабарлар. Республикамыздың Ноғай Мұспа районында судың сапатлығы қайда екен? Тенеулерді Черкес қаласының өкіметлік филармониясында бірден үш баспа амалы өзінің сыйлы мерекесін белгіледі. Яңларды Аштарқан қаласында әлімлердің икон, үлмі, тергеу құлығы өзді. Ноғай районының Еркін Шақар поселогының яшаушыларын су мәселесі көптен бербетін қиынайды. Түзілген әл-ем су сапаты қашан игіленеге ақында алдыда беруде. Таза суды қолану сорауын Еркін Шақар поселогының яшаушылары көптен бербетін сөз көтереділер. Бұл видео 7-8 ел артта етілінген. Дүдіклерден келетан судың түсі қайда екен, өзіңіз көресіз. Мұны үшкен туыл. Наличие воды имеется у нас, но по качеству, да, вода чуть-чуть у нас идет. Бізде су бар, ама сапаты біраз осал. Бөттенді ямғырлардан соң әлілер айлаға ұлды. Очные сооружения есть, но они не справляются. Тем более, вот как сейчас были большие ливневые дожди, большой сход селей, они просто элементарно забивают ее. Так вода хлорируется, добавляется жидкий хлор в нее. Яшаушыларды таза суман әжетсізлеу мәселесі республикада басқа юртларда да бар. Сөз үшін Карачаевск районының бірнеше ауылары. Еркен шақырда болса, бас деп насоста ұстырдылар. Ама құлық онда туылы. На данный момент мы по программе комплексное развитие сельских территорий заложили... Әлік заманда біз ауыл ерлерін үрлендіру өкімет программадың қалабында 5 шақырым су дүдіклерін ауыстырамыз. Мұндай құлықлар яшарлық юрттың 6 орамында бажарылынаяқ. Құлықлардың ярцы болдырылған. Су системасын, су дүдіклерін ауыстырғанда Еркін Шақар поселоктың бірнеше орамында 2-3 сәтке су тыйылады. Здесь убрали землю, копаем траншею, то есть здесь усложнение в чем? Грунтовые воды постоянно, поэтому чуть-чуть сложновато, ну как бы справляемся, все хорошо, работа идет. Колодцы устанавливаем, гидранты будут новые стоять, то есть раньше если от кого-то там пожарники должны были воду питать где-то, тут приехал сразу, подключился. Сонымен біргесіне арасында ескірген, ішірген дүдіклерді яңғыртып барамыз дейділер құлықшылар. Саулай су системасын ауыстырға дейін барысыне де шыдамлық керек. Низкого давления, вот рядом труба газ высокого давления. А куда его ставить? Только вот сюда он его и становится, согласно разработанной документации. То есть проверить сейчас там мешать не будем, будет сделан заподлицо, забетонируется, позже усиленный люк будет стоять здесь. Еркен Шахар администрациясы белгілеуінше, бары ісілер бұл жылдың соңына дейін бітейеклер. Соға көре 2024 жылды поселоктың яшаушылары тазайым сапатлы суман елғияқлар деген сенімлік бар. Ниетлерім құлықлар ақырына етер ме? Тезден білеріміз. Рабят Кокова, Артур Мұқтысы, Али Бастанов, соңғы хабарлар. Тінеулерді Черкес қала филармониясында республикалық газеталардың мерекелеріне бағысланған естелікті байрам озды. Оның ақында алдыда беруімізді. Газета ол халықтың жүзі. Интернет технологиялар өмірінде де баспамалары сөйлегі заманның талаптарына яуаплып, өз құлықларын кетімісілі бардырадылар. Мілі журналистика сен алдымын халықтың тілін, ига әдетілерін, маданиятын сақлауға ем өрлендіруге қаратылған. Яңларда республикамыз орталығында бір күннің ішінде бірден үш баспа амалы өзінің сыйлы мерекесін байрамшылады. Айтпақ әтен республики газетасына 105 ел, Ноғайда Усема Базашта газеталарына 85 ел толды. Елбетте сойылардың ішінде газеталардың атлары да, кепілері де, тиражлары да түрленген. Қайда яуыр елларда да газеталар халықтың бақтысымен тар байланысты үзбегендер. Сол күн газеталардың бас редакторларын ем коллективлерін, регионлық власть органлары ем емағышылық әрекетшілері құтладылар. Республикалық газеталарда сыйлы мерекелерімен Қарашай Шакеш Республикасының басшысы Рашид Темрезевтің атынан Қарашай Шакеш Республикасының правительствасының председателінің орынбасары Жанибек Сойынов құтлады. Уважаемые коллективы редакции газет, дорогие ветераны и журналисты, от всей души поздравляю вас со значимым юбилеем республиканских газет «Абазашта», «День республики» и «Новая Дамаса». Прошлый год был ознаменован для нас
столетием со дня образования Карачаево-Черкесской республики. А уже в этом мы чествуем наши печатные издания, верных спутников и активных участников происходящих событий нашей прекрасной республики на протяжении долгих лет. Многое изменилось за годы существования газет. Менялись названия и объемы тиража, полиграфическое исполнение, тематика публикаций, но оставалось главное – объективность и профессионализм подачи материала. На страницах газет находится все отражение такие актуальные темы, как общественно-политическая и социально-экономическая жизнь республики, образование и здравоохранение, культура и туризм. Особое внимание уделено сохранению и укреплению межнационального мира и согласия Карачаево-Черкесии. Уважаемые журналисты, на ваших плечах лежит особая ответственность за слово, поскольку именно вы формируете информационное поле для жителей Карачаево-Черкесии. Благодаря творческому подходу к работе, вниманию ко всему значимому и новому, вы вносите особый вклад в дело сохранения и развития лучших традиций отечественной журналистики. Мы видим, как из года в год газеты меняются и преображаются. И в этом, несомненно, ваша заслуга. В этот торжественный праздничный день примите искренние слова благодарности за ваш добросовестный труд, преданность выбранному делу. Желаю вам крепкого здоровья, неиссякаемого творческого вдохновения и благодарных читателей. Глава Карачаево-Черкесской республики Рашид Борисович Тимризов. Ойланып караган заманда газеталардын ар кайсысы да айлык маанилүү тарыхтык жолду өткөндүр. Олар шынтысы мында жашоодо замандын тынысын ашыктайтаган халк жашоонун жыл жазбасы болотулар. Милет өзүнчөлүгүн саклап келе турган баспа малларында балинче зегенде журналисттер кулугу өтөдүлөр. Олардын калемдеринин астынан республикабыздын түрдүү тармакларында аракеттейтан алдаша адамдар жүртүбүздүн жашоо акында көплөгөн алемет макалалар чыгадылар. Бурунан алып түзүлгөн ийги адетке ызылап, редакцияларда яси күн солуплу журналисттер менен бирге бир кесек яз адамдарды силейдир. Айтпаган Ногайдаусы республикалык газетасында да баспа малынын бас редактору директору Алтынай Атуованын күч салуу менен сондой кайраттуу кеспесин саулай жүрөгү менен сүйөт анан адамдар кулугу өтөдүлөр. Коллективдин күч салуу менен газетанын ар номерди кызыклуу болуп чыгады, эми аларды окуучулар да шыдамсыз саклап турадылар. Сегодня радостное событие, занимательное событие для всех нас, это наш общий праздник. Сегодня мы отмечаем юбилейные даты День республики на Базашном Алтае России. Конечно же, сегодня было много внимания уделено нашим редакторам, министерству, парламенту, но газеты все-таки держатся на журналистах, фотокорреспондентах. Именно благодаря этим людям, которые, не жалея своих сил, готовят материалы, передают в редакцию, и в конечном итоге это глаз народа, как и говорится, в переводе Магайда Васе, доходит до самого читателя. Я желаю вам всем благодарного читателя, качественного, красивого контента. А біз болсақ республикалы газеталарын торқатойларыма құтлай келіп, алдыда оларға тиражларының өсіп барғанларын разылықлы оқушыларды сағынамыз. Асан Найманов, Дария Тенгит, Олег Малхожев, соңы хабарлар. Бұйылдың 11-ші шілесінде Дагестан Республикасының Ноғай район администрациясында естеліклі амалама озды. Ол тиісті әскершілік операциясының қатынасушысы Алибек Шамсудиновтың әйеліне өлгөннен соң эрлик орденин берүүгө багышланды. Памалламасынын кулугунда Ногай район администрациясынын башчысы Джамалудин Эсергипов, Ногай Эмтарумов районунун аскерчилик комиссары Александр Мельников, кыска аяктар советинин председатели Асият Манкаева, Улуу Аталык Кауга эмправа саклоо органдар советинин председатели Акмамбет Ямагачылык палатанын башчысы Элмурза Саитов, Ясикунер советинин председатели Шатемир Мунгишиев, Чернобыльчилер советинин председатели Руслан Кунтуганов, Егит балдасымыздын кардаш каумлары катнашканылар. Аскерчинин атасы Денибек, эми анасы Авархан Шамсудиновдорго эрлик орденди бердилер, эми кайгы белгилерин билдирдилер. Патриотизму, именно мужеству Алибека сегодня стоит мир не только у нас в стране, в республике, в районе. Именно такому патриотизму мы должны учить наше будущее поколение, которое сегодня стоят у парты героя.
благодаря им сегодня стоит мир у нас в стране. Ну, так получилось, что Алибек отдал свою жизнь одним из первых, защищая интересы страны, и государство сегодня не осталось в стороне, награждает его посмертно орденом мужества. Этот орден мужества матери, которая дала жизнь нашему герою, мы всегда, я знаю, что вы гордитесь, мы гордимся и всегда будем помнить о нем. Но вот это созвар, эти, то есть это отрубим от нас. Бауырдастың эстелігіне бағысланып, туып өскен Бораншы ауыл мектебінде егітлік партасы деп аталған акциясы да озыған. Ер егіт ел үшін туады дейді халықта. Сол сөздердің ақиқатлығын мың өмірлік тарихы болған халқымыздың ерлері яшау йолларында ашық көрсетеділер. Сондайлардың бірісі тиісті әскершілік операциядың қатынасушысы Алибек Денибекович Шамсудиновты болады. Шынты егітлер тұрып, біз ертеңгі күнге сенімліміз. Украинада тиісті әскершілік операциясы басланған заманда Алибек Шамсудинов туған аталығын қоршалуға йолланған. Рядовой Шамсудинов тиісті әскершілік операциясының басында өзін шынтысы мында бәтірліше көрсеткен. Тек ауылдастары туыл, ноғай ямағатшылығы оның егітлігімен айлақ өктемсейді. Бір елға юқ заманның бойында ноғай шөлдің арслан дүреклі ұлы Алибек Шамсудинов СВО-да әскершілік борышын намыслы толтырған. Лучшие наши ребята, лучшие, по-другому я не могу сказать, которые уходят служить в зону специальной военной операции. Они действительно своим решением, то, что они ушли туда служить, показывают, насколько они преданы своей семье, родным, отечеству. Я думаю, тот подвиг, который он совершил, он останется в веках на память. И наш район Ногайский вечно будет помнить о таких героях, как он. Я зачитываю выписку из информационного письма по указу президента Российской Федерации от 24 января 23 года, номер 23. За мужество, отвагу и самоотверженность, проявленное при исполнении воинского долга, наградить орденом мужества Алибека Денибековича рядового. Значит, родителям также это передается выписка, которая будет храниться у вас. И вам огромное спасибо за воспитание такого сына. Да. Алибек қасындағы әскерші достарына игі демеу болып тұрған. Йоғар адемшілігі алалығы арқалы тең достар арасында сый абырайды да қазанған. Қан төгісті соғыслардың барысында Алибек аталығымыздың еркінлігі, емтанышлығы үшін өз яшауын құрманлық еткен. Уверен бетім, что имя Алибека Шамсудинова, Алибека Денибековича, всегда будет в первых рядах. Замандасымыз тек 28 ясында болған. Егіт өлшеде аты қалар дегенше, Алибек Шамсудиновтың аты өмірлерге жүректерде яшаяқ. Асан Найманов, соң хабарлар. Аштархан қаласында Россия халықтарының тарихы этнополитикалық жөнелісінде деп аталған жолғы сөзді. Оның құлығында ерлі бас басшылық әлімлер, этнографлар, эмілет ямағатшылықлардың етекшілері ортақшылық еттілер. Әрбір халықтың өзінің айырым тарихы, әдеті, жолы бар. Амаулардың бәрісінде көп мүлетлі Россия үкіметі біріктіреді. Сонда елде мүлетлер ара айқасу, халқылар ара татымлық байланысларды беркіту икон орынды тұтады дейділер. Амаламадың қатынасушылар. Хабарлайды тарих ілімлерінің кандидаты Рамиль Ешмухамбетов. Ассалам алейкум, бағалы қардашылар. Міне тек дүниелерде бізде 12-шісі июльдің күнінде озғарылды бұр икон білімі амалама. Төгерек стол. Бұзым едеге деген ноғай яс ямағатшалық орталығымыз басқа
мүллі организациялар мұнан, бұзым Аштырхан қаласының администрация ман, бұл амаламады, Аллаға шүкір, біз еттік, краеведческий, Астраханский государственный краеведческий музей-заповедник, бізге берген бір площадкада, бұл амаламады біз Аллаға шүкір, озғардық. Сол амаламадың ен сыйлы қонақлардың бірінші Башқұртыстан саулай башкерлердің сау дүниядың құрылтайдың басылығы Юлдаш Мухаммаш Юсупов келді. Башкерлердің қайдай қызмет құлып болған Ресейдің үкімет үшін қайдай соғысларда әскер қызмет еткенлер деп сөз айтты. Мен де, менің докладымда соғыс атақында ноғайлар қайтып Ресей үкіметін қоршауға кірген қайды үлес еткенлер деп мен сөз айтқаман. Міне, сіз білесіз, Горский лебгвардия эскадронында мұзым ата-бабалар, Аллаға шүкір, үйкен үлес, ноғай үлес еткенлер. Оннан да басқа юртовский ноғайлар, юрт ноғайлар, Ливонская, Северная война, ем басқа дауларда біз білеміз қара ноғайдан Платов атаманның бірге Отечественная война Наполеонға қарсы шыққанлар бізім қара ноғай едесанлар ем басқалар Қырым ноғайларда шыққан менің ата бабаларым қарағаш ноғайлар пограничные службы еткенлер от бұл зат ақында менің сөзім болған ем қалмықлар, орыс-қазақлар, басқа түрк мелетлердің әскерлер қайды қолғы еткендер. Бұл сұрауларды көтергеміз, Аллаға шүкір, бұр әру қамаламауызды. Мен сенемен тағыда да әлмі яғыннан бұзым Аштарханда, саулай, ноғай, яшайтаған регионларда яңғы әру амаламалар болайық деп сенемін. Көп сау болыңыз. Озған 22-ші елді Қарашай Шекеш Республикасы өзінің 100 елдық мерекесін белгілеген еді. Соға бағыслап, икон халқ Қызылтоғай ауылары ақында түрлі түсілі ярасы кітаплар дүния көрділер. Кітаплар ақында толық білдіру алдыда беруде. Ақ Қобанман Еліншік суларының яғаларында қонған ноғай ауылларының әрқайсысы да өзінің бұрынғы бай тарихымен кең белгілі. Неге десең, сосы сулардың бойларында яшайтаған ноғайлардың бақтысы бұрыннан алып кішкей ноғай ордасымен тар байланысты. Солардың бірісі қонақсүйер икон халқ ауылында болады. Ол кішкей Еліншік суының сол яғасында қонған. Әлі 1970-ші жылдардың соңында мұнда саулай 225 қазан үй саналған. Тарихтың бетлеріне қарасақ, сосы үйірттің аты әуелді Тоқтамыс деп айтылған. Тоқтамыс ауылы сосы ерде 1858-ші жылда құрылған. Яшарлық үйірттің етекшілері Туғановлардың мырзалар болғанлар. Бүгінде ауылда яшаушылардың саны Аллаға шүкір 4000-нан артық. Құлықсүйер адамдары игі әдеттерімен бай болған ауылдың яшауына бағысланған кітапта көп жылдардың бойында мүлетіміздің, республикамыздың, қаралымыздың атларын жоғары сыйман айттырған, айттырып сөйледі келетаған түрлі тамақларда сілейтаған сансыз адамдардың елімізді дұшпанлардан қоршалған егітлер, соның санында Совет Союзының бәтірі Қалмырза Күмік фақында дұрбатлармен толы білдірулер бар. Кітаптағы білдірулерге көре ауыл 8 кесектен түзілген. Әшемне өзің айтқандай Асантай, біздің республиканың 100 жылдығына бағысланған кітап еткеміз. Кітаптың авторы біздің заведующий библиотека Джимакова Марфа Амарбиевна. Идеясын ош айтқандай мен бергемен, именно надо кітап еттік деп. Неге десе, просто былай материал жылса, кішкей бөлақту ауылымыз икон, бек көп белгілі адамдар шыққан біздің икон ауылдың ішінде. Сонадан себеп надо кітап етпе не көрдік, ару көрдік надо кітап еткенге. Тоқтамыс ауылға да, Қызылтоғай ауылға да екі бірдей етіп еткеміз көтері затында. Аше сөз заведующий библиотекамыз жиды, көп материал жиылған. Кітаптың ішінде басылынады ең басына тарихы
ауылымыз Бегикон, Бегикон атлы, аты дәнесте белгілі болған. Сон тарихынан басланады. Икон адемлері кірген мінді, көп түрлі-түрлі қолғыт кенгерлерден. Естеліклеріміз де бар, школларымыз де, садиклеріміз де, көтірзатларымыз да бар. Біздің ветеранлар да бар, қауғада қауға әткен адемлерінің баслары мінді язылған. Әлі де көп адемлерді мұтылып қалынғанлар да бар, көплерінде қатерлерді қалды нетті арасында. Кенеде соны түзетік болып қарлаймыз. Келі келған еге әнтеде біраз көп материал жылса, әнтеде ару етіп қарлик бізна книгамызды. Сатуға да негеде шығарылмайды, депте бір экземплярлардың бергеміз школға. Өзімізде библиотекамызда тұрады, көтірі сүйген адамдар келіп қарап оқыма боладылар. Бес кітап шығарғамыз, бесеу Тоқтамысқа, бесеу Қызыл Тоғайға. Сол айтып озғандай, бірер кітапларды школларға үлестірдік. Бізім глава районамызға бергеміз бірер экземплярлар. Анағанлар өзімізде советті, и өзімізде библиотекада тұрадылар. Белгілі адамдар келселер, нетселер сауға айтып бергендей, әше сауға айтып бергендей, ашып көргізткендей, балаларға да нергеде көрсеткендей, өзімізге, памятімізге қалған. Сондай түрлі түсті кітапты тоңғысы Қызылтоғай ауылына да бағыслап шығарғандар. Қызылтоғай ауылы 4 кесектен түзілген. Бүгінлерде ауылда 70-ден артық қазан үй саналады. Йұрттың тарихы, игі адамдары, емсөйлігі яшау ақында кітапта көп әлемет білдірулер де бар. Кітаплардың екеуі де аулардың ортақ білімлендіру мектептеріне ем кітапханаларына үлестірілгендер. Ентіқларға кірген білдіруілерді Икон Халқ ауылы кітапханасының басшысы Марфуа Джамакулова иған ем ярастырған. Мен мені өзіңіз көресіз библиотекада құлық өттемен. Сондан себеп сөй 100 жылыққа библиотекалардыға конкурса библиотеттілер. А история вашаға болу деп. И менде өзімде Вумео деп көп маратларым бар еді, еттің келі тайынды. Сонаға кенгестім біздің ғабаман Динара Якубовнаман. Ол айтты көт етес Маруфа. Ақшаға қайғырақ тұрсын, етесін ару өтіп деп. И мен жиып басладым материалдарды. Завхоз білесіз біздің ауылда, икон завхозы бар еді. ДРСУ бар, вет участок. Ошым школ, садик, көтіратты да апқайт етіп, солардың иконнелерін тауып, соларман кенгесіп, картлерін алып, солардан жиып материал басладым. И біздің постсоветке Қызылтоғайда кіреді. Қызылтоғайдан маған Равият Памат етті школда, онда да көп материал бар еді. Керек заттар соңында қостым сонаға. Сөйтіп еттік. А, бұны қайғадыр заман кетті сөз кітапты әзірлемеге сізге? Ну, бір ярым елден көп әзірледім. Деп қарасан, құры список пан, мұнығыла нелер, заслужын работин деген заматында да көп адемлер бар, білмей тұратанларымыз да бар. Халықтан сорап, естіп, солардыға кенгесіп, соларға да шығып, сордан тауып, оларда пака бергедері разылықларын. Сөйтіп заман кетті, и конкурс болды республикада бізде библиотекада. Ну, в общем, одна из первых бізге, экадем бізге, сол диплом берді. Қағанарына просто за участие берді, а бізге диплом, сол, как бы отлично. Мен разыман. Асан Найманов, Олег Малхожев, соң хабарлар. Амен болсам, бүгін сізбен амандасамын. Яхшылықпан қалыңыз. Шілі айының 24-інде Қарашай Шеркеш Республикада күн аралас бұлытлы. Черкес қаласында кеше ауа 19 градус, күндіз 27. Ноғай районда кеше 20 градус, күндіз ауа 29-ға дейін елінеқ.